Айару. Бердібек Соқпақбаев атындағы орта мектеп гимназиясының 4 сынып оқушысы. Мұқағали Мақатаев өлеңдерін жатқа айту челленджін Иманқұлова Айымға жолдаймын. Шеше, шеше, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламағын. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып, өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып, тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына.